Альбани нет деген интернетте сайт бар. Имам Альбанидің кітаптары, кассеталары жазылған сайт. Сол кассеталарында Рисалаты Нур деген кассеталар жинағы бар. 300-ге жақын кассета келеді. Соның 192-ші кассетасында 18-ші минуттарында, 18-ші минуттан 48 секунд кеткенде деп те айтуға болады. Имам Альбани өзінің даусымен кәдімгі, өзінің шәкірттеріне бір хадисін талдап беріп жатыр. Ол хадис, имам оған ұйу үшін деген пайғамбардың хадисі екен. Иннамал имаму лиутамма бих. Сөйтіп бұл хадистің тұрғықтарын айтады негіз кассетаның басында. Бұлай дегенде риуаят бар, бұлай дегенде риуаят бар деп анау бір хадисті толықтырады да кеңейтеді. Сөйтіп имамыңыз қалай болса солай намаз оқыңыз дейді. Мысалы, егер имам енді бір жерде қателесіп кетті да, қағаданы отырмай қойды. Сөйтіп орнынан тұрып кетсе, сіз білгішсініп отыра бермеңіз дейді. Орныңыздан сізде субханалла дедіңіз, ол айтқан істемеді, тұрды. Сізде тұрасыз да. Өйткені имам ұйу үшін сіз тұрасыз. Деп осындай біраз-біраз мәселелерді талдағасын бір кісі сұрайды. Енді мен, мысалы, қазір Рамазан келе жатыр. Мұнда имам ханафи мазхабында витр уәжіп оқиды. Жамағатпен оқылады. Сол кезде құлақ қағып, тұхын дұғасын оқиды. Менің көзқарасым бөлек болса, ол кісіге ұйығанда не істеймін деп сұрайды. Сонда имам Альбани айтады. Жоғардағы хадис, айтылған хадис. Яғни, мәжа әлел хасыр. Хасыр дегеніміз өлшеп, мынау нәрсе болады, мынау нәрсе болмайды деген үшін келмеді дейді. Бұл хадис, иннама жаа литтанфиз деп айтады. Бұл хадис орындалу үшін келді дейді. Сондықтан оған не істесе де ұйысын, және соның істеген амалын істейсін дейді. Бұл хадисті кейбіреулерге айтсаңыз, енді имам Альбаниді да алмаймыз дегендер бар екен. Яғни сонда кейбір бауырларымыз нәпсісімен жүреді деген сөз де онда. Яғни нәпсісі үкімші оның. Осы дәлел болды. Соңғы кезде содан кейін мен кейбір бауырларға дәлел айтуды доғарайын ба деп жүрмін енді. Өйткені ол нәпсісіне кетіп тұрды. Жарайды. Хадис айттым, тыңдамадың. Аяттан былай келтірдім. Төрт мазхаб имамдарынан мысал келтірдім, тыңдамадың. Енді сенің имам деп жүрген адамыңнан мысалын келтірдім. Мына жердегі имам ханафи мазхабымен намаз оқса, сізде тұрып, ханафи мазхабымен намаз оқуыңыз керек деп имам Альбанидің өзі айтып тұрса, мен қабылдамайым десеңіз. Кім боласыз? Нәпсіңізге ерген боласыз да. Яғни сіздің нәпсіңіздің сөзін ғана айтса, сонікі дұрыс болады. Нәпсіңізге дұрыс кемегенді сіз тастайсыз сонда. Сөйтіп жүрсіз ғой. Онда бір кісі айтады. Пірі жоқтың пірі шайтан деген сөз бар. Ұстазы жоқтың ұстазы шайтан дегенді. Яғни бір адам бір имамның соңынан еріп соны ұстанбаса, бәлкі нәпсісін ұстанса өзіне имам қылып, ол кісінің имамы нәпсісі емес, шайтан. Сол үшін кейбір бауырлардан шайтанның сөзінде естеміз. Ауду биллах ана біреуден дейтіні. Өйткені соның мектебі сондай болып тұр ғой Құранда. Мектеп дәл сөйтіп кеп тұр ғой. Халайық нәпсімізді қолға ұстайық та. Кішкентай өзімізге келейік фанаттық сезімнен. Айтады, ханафи мазхабын ұстанушылар фанаттар дейді. Бірақ мен мазхаб ұстанбайтын жігіттерден фанат емес сезім көрген емеспін. Бәрінен демеймін. Бар жігіттер ішінде, машалла. Бірақ басым көпшілігі өздерінің ұстанғандарынан фанатта да, яғни қатып қалғанда, ал тағы біреу, мен де өзімнің имамымды ұстаған дұрыс деп білемін десең, сен фанатсың дейді. Ол кісі фанат емес екен. Онда біз де ол кісінің нәпсісімен жүреміз ба, қалай, или біз өзіміздің нәпсісімен жүреміз ба деп сұрағым кеп кетеді да кейде. Или сол кісінің нәпсісімен жүрейік ба. Қараңызшы, мен біреуді кемсіткім келіп отқан жоқ бауырлар. Бауыр боғасын
осы нәрседен тоқтауын өтініп сұрап отырмын. Білім ізденіңіз. Иншалла көзіңіз ашылады. Көп ғибадат қылыңыз. Аллаға жақындайсыз. Мұсылман бауырларды кемсітпеңіз. Мұсылманның бірлігін сақтайсыз. Осының бәрін істесеңіз, Алла біздіге де, сізге де береке береді исламда. Субханака Аллахумма бихамдик. Ашхаду ан ла илаха илля ант. Астағфирук ва атубу илейк.